Қандай дағдарыс болса да аман алып шығады деп, Қазақстан үкіметі сенген ұлттық қорымыздың 22 миллиард долларын ақыштың бір банкі бұғаттап тастады. Қазақстан үкіметімен соттасып жатқан молдавандық кәсіпкердің арызы бойынша. Алайда ұлттық резервтің 1/3 бөлігіндей болатын қыруар қаражаттың тағдыры таразыға түсіп жатқанда билік әлі үнсіз отыр. Бір шешімі болып қалар деп депутаттар да әдеттегідей жайбарақат. Кейбірі 2000 теңгеден айырылғалы тұрғандай, бұл мәселеден тіпті хабарсыз болып шықты. Екі ай бұрын ғана 5 миллиард доллар бұғатталды деген ұлттық қорымыздың енді 22 миллиардында пайдамызға асыра алмаймыз. Үкімет өкілдері уақытша дейді. Бірақ қашанға дейін екендігін ашып айта алмай отыр. Бұл мәселеге қатысты өзіңіз қарастырсыз. Ол ақпаратты сіз қай... Бұл ақпарат агенттіктерінің бәрінде жүр. Естімедіңіз бе? Жоқ, естімедім. Қыз көремін, іш қыз. 22 миллиард доллар ұлттық қорын бұғатталды. Парламенті ол мәселені бойынша естімейді. Неге десе ол сұт. Яғни саясаттанушылар парламентінде өткізу керек десе, кей депутаттар бұғатты естімегенде. Ал ақпарат агенттіктерінде жарияланған мәліметтерден белгілісі, біздің үкіметпен соттасып жатқан Молдова кәсіпкерінің арызы бойынша ақыштағы бір банк осындай шешім қабылдапты. Неліктен жеке меншік компаниялардың арасындағы болған дауды біздің ұлттық қорымен біз жауап отырмыз. Ол не деген масқара? Ұлттық қорының ақшасы тіпті бізге емес, олар біздің болашақ ұрпақтарымызға тиісті. Екінші мәселе соған байланысты, тағы бір. Қалай, қай жолымен осыншама қыруар ақша 22 миллиард бір банктің қолына түсіп кетті бірден. Депутатты ғана емес, барша қазақстандықты мазалаған бұл сауалға сыртқы істер министрі қаржы мәселесіне қатысым жоқ деп құтылды. Сырттағы қаржы болса да араласа алмайсыз ба? Жоқ, бұл қыздың құзыреті. Қазір ұлттық қорда 57 миллиард доллар бар. Яғни уақытша болса да пайдаланылмайтын 22 миллиард қордың 1/3-нен көп деген сөз. Арызданған кәсіпкердің шағымы 4 миллиард көлемінде бола тұра. Америкалық банк неліктен барлық соманы бұғаттады? Бұл жерде енді бір енді құқықтық мәселеге қатысты сондай бір енді сұрақтар туындап жатқан шығар, бірақ бұл мәселені саяси шешімдерге Қазақстан Иерусалимге байланысты позициясына не басқа да сондай сыртқы саясаттағы мәселелерге байланысты болмайды. Бір белгілісі, біздің үкіметтің адвокат рөліндегі әділет министрлігі тиісті құжаттарды жөнелткен көрінеді. Ұлттық банк тіпті бұл әрекеті үшін ақш банкін сотқа бермекші екен. Бірақ бас банкир Данияр Ақышев қоғамды алаңдатқан мәселеге қатысты әзірге ләм мим демеді. Бақтынұр Әлібай, Дидар Елеуов, Информбюро, Астана.